Ал Қазақстанның даму банкі жарты жыл ішінде 6 жаңа инвестициялық жобаның жүзеге асуына өз септігін тигізді. Олар Қарағанды энергоцентр, Атырау мұнай өңдеу зауыты, Евраз Каспиан сталь, Шардара су электр станциясы, Қазақстан петрохимикал индустриясы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері мен Қазтемір транс акционерлік қоғамы. Бұл жобалардың жалпы құны 690 миллиард теңгені құрайды. Мұның тең жартысы, яғни 329 миллиард 732 миллион теңгесі осы банктің еншісінде. Қазақстан даму банкі еліміздегі индустрияландыру картасы бойынша жасалып жатқан жұмыстарға да белсене араласып келеді. Жалпы құны 2 миллиард долларды құрайтын ірі жобаның 14-і осы банктің көмегімен жүзеге асты. Бұл кәсіпорындар екі қолға бір күрек таппай жүрген 6 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтыды. Регионға байланысты. Оңтүстік Қазақстан облысы жағынан ол сол жақтағы, мысалы, мақта шикізатына байланысты, сол саласында, шығыс жағында, өзі сол кең орындарына байланысты зауыттарымыз, солармен қарым-қатынас жасап жатырық.